Қызылорда телеарнасының тікелей эфирінде өзек жарды хабары армысыздар. Студиямыздың бүгінгі қонағымен таныс болыңыздар. Қалалық қосымша білім беру оқу әдістемелік орталығы директорының орынбасары Алтынай Төлегенова. Қадірменді көрермен, студия қонағына қояр сауалдарыңыз болса, дәл қазірден бастап бізбен байланысқа шыға аласыздар. Біз әдеттегідей тікелей эфирдеміз. Тікелей эфир телефоны экранның төменгі жағында көрсетулі. Студия қонағына жазбаша қалдырсаңыздар да болады. WhatsApp желісі нөмірі де экранда көрсетіліп тұр. Алтынай Асылбекқызы, студиямыз қош келдіңіз. Жалпы, біздің балалық шағымызда осы оқушылар сарайы бір үлкен бір сәулім сарайдай көрінетін. Сол кездегі бір түрлі үйірмелердің отаны саналып келді. Енді қазір осы сол кезеңнен бері әлі қарқыны басылмаған сияқты біздіңше. Осы оқушылар сарайының мынау бүгінгі жұмысы немен шектеледі? Жалпы бүгінгі қызметіне не кіреді? Осы жөнінде алдымен көрермендерге ақпарат берейікші қысқаша. Армысыздар, құрметті көрермендер, Алтынай ханым. Өте өзекті мәселені көтеріп отырсыз, өйткені қазіргі таңда ата-аналар тарапы да, оқушыларымызда барлығы да қосымша білім берудің дәрежесін, қосымша білім берудің қажеттілігін, маңыздылығын, мазмұнын барлығында қазір жетік жақсы түсініп, біледі, соған байланысты жа өзіңіз айтқандар оқушылар сарайының ізімен қазір қалалық қосымша білім беру оқу әдістемелік орталығы болып жұмыс жасап келе жатырмыз. Біздің орталығымызда 5 бағыт бойынша 59 үйірме өзінің жұмысын бастағалы отыр биылғы жаңа оқу жылында. Енді бағыттарға тоқталатын болсақ, IT бағыты бойынша үйірмелеріміз жүреді, қолданбалы туризм бөлімі бойынша үйірмелеріміз жүреді, мектепалды даярлық оқыту бойынша үйірмелеріміз жүреді, және де бейінді оқыту. Және де көркем шығармашылық осы 5 бөлім бойынша 59 үйірме өзінің жұмысын жасайды. Енді айта кетсек, орталықта 69 педагог жұмыс атқарады. Мектеп педагогтарының дәрежесімен сай. Қазір қосымша білім беру педагогтарында мәртебесі көтеріліп, қосымша білім беру педагогтарға да жағдай өте жақсы жасалып жатыр. Жоғары санатты, қазіргі сарапшы, зерттеуші сол санаттар бойынша да педагогтарымыз тесттен тапсырып, портфолиоларын қорғап, қазір айлықтарымызда, жалақымызда орта білім беру мекемелерінің мектептерінің сәйкестендіріп, қазір қосымша білім беру педагогтарының мәртебесі көтерілді, және де жағдай жасалып келе жатыр. Ең бір қуанышты айтарлық жағдаймыз осы. Қанша педагог жұмыс жасап жатыр? 69 педагог жұмыс жасайды. 80%-ымыз жоғары білімді, орта арнаулы кәсіби несі бар, кәсіптік білімі бар педагогтарда, жастарда жұмыс жасайды. Енді мынау балалардың жалпы интеллектуалдық дамуына, олардың бір қызығушылығы мен қабілетін ашуда қаншалықты бір нәтижелі жұмыстар жасалып жатыр. Осы ретте мынау оқушылар сарайының бүгінгі жетіп отырған жетістіктеріне тоқталып өтейікші. Енді жетістіктеріміз негізінен қай бағыттағы? Иә, жетістіктеріміз өте көп, қай бағытта алсақ та. Мысалы, көркем шығармашылық бағытта алайықшы. Бұрынғы пионерлер үйі деген атаумен келе жатқаннан бастап, аспаптықтар, домбыра, одан кейін енді қазір уже бір 10 жылдан асты дәстүрлі ән, осы 5 жылдан бері жыр терме үйірмесі ашылды. Осы домбыра болсын, би болсын, вокалды топ болсын, мысалы вокал деген ән салу үйірмесі де бар. Осы көркем шығармашылық бағыты бойынша балалардың жетістігі өте көп. Халықаралық деңгейде де, республикада, облыстықта, қалалықта, және де осы жерде айта кету керек, осы көркем шығармашылық бөлімі бүкіл облыс қала әкімінің сырттан қонақтар келіп, съездер болсын, үлкен конференция, семинарлар болса да, осы біздің оқушылар сарайының өнерпаздары үлкен сахнада қонақтарды күтіп алу, көрме шығармашылық ұйымдастыру, қонақтардың алдында өз өнерлерін көрсету бойынша біздер бірінші орында тұрсақ деп айтсам да, ол қате болмайды. Үлкен мерекелік шаралардың енді сіздердің залда өткізілуі де бұл үлкен бір мүмкіндіктің, мүмкіндік, және де біздің оқушылар қазір біздің залды онша менсіне қоймай, ол тек репетиционный зал ғой деп айтып, қазір мына Асқар Тоқмамбетов атындағы мәдениет үйінде, Ната Бекежанов атындағы музыкалық драма театрларында шоуға талпыныстар өте жақсы балалардың. Және де нәтижеміз де өте жақсы. Біздің оқушыларымыз, біз осы жерде мен тағы да бір айта кететін мәселе,
оқушылар сарайына келген балалар тек қана қосымша білім ғана алып қоймайды. Біз балаларға кәсіби бағдар береміз. Яғни мамандықта мамандықтарын, болашақ мамандықтарын таңдаудағы жұмысымыз өте нәтижелі. Өйткені бала ата-ананың біреу ата-ананың айтуымен келеді, біреу досына еріп келеді, біреу көршісіне еріп келеді. Сол кезде біз ол балаларды міндетті түрде, баланың құқын қорғау мәселесінде бойынша балаларды біз міндетіміз үйірмеге қабылдау. Осы 10-15 күннен кейін бар баланың егерде қабілеті сол өзі таңдаған үйірме, ата-анасын таңдаған бойынша келген үйірмеге егер баланың қабілеті сай болып жатса, сай болып жатса, әрі қарай қалады. Егер де сәл келмей жатса, баланың қызығушылығы жай бәсеңдеп, баланың жаңағы бірінші табиғи да оның қабілеті болу керек, ата-анасынан қабілет болу керек. Бір қиыншылықтар туындап жатса, біз уже балаларға сол жерде ата-анасымен қоса біз балаларға басқаша бағдар береміз. Міне балаларымызды біз 10-15 күнде балаларымыздың басқа қырын көрдік. Осы қыры бойынша бізде мынандай басқа бөлімде осындай үйірмелер бар. Сол үйірмеге барып, балаңызды дамытсаңыз, балаңыз ертең сіздің біріншіден мықты білім алады, екіншіден жақсы маман иесі болады, және де өзін қоғамда да жоғалтып алмай, өзінің ертең өскен кезде ұбытадан да сүрінбей, әрі қарай сүйікті маман иесі болады деген бағдар береміз. Және осы бағдарымыз бойынша да биыл біздің оқушыларымыздың былай айтсақ 65% деп айтайық, жаңағы орта арнаулы және жоғары оқу орындарына түсті. Ол да біздің үлкен жетістігіміз. Олардың қайсы енді сіздер зерттеп зерделедіңіз бе? Зерттеп. Өздеріңіздің үйірмеге қатысы бар. Қатысы бар. Және сол мамандыққа. Мамандықтар бойынша біздің вокал үйірмесінің оқушылары осы Қызылорда қаласында Қазанғап атындағы музыкалы колледжге вокал, үрмелі аспаптар, хорды дирижерлоу осы үш мамандық бойынша оқуға түсті, грантқа түсті. Онымен де мақтанышпен айта аламыз. Және де дәстүрлі жыр терме үйірмесін оқушылар да түсті осы Қазанғапқа. Және де Қорқыт Ата атындағы мемлекеттік өзіміздің университетке ақпаратты қауіпсіздік жүйелер мамандығына біздің IT бағытына қатысқан оқушыларымыз осы оқу орнына түсті. Алматы қаласында Тұран университетіне, Абай атында педагогикалық университетке, және де Астана қаласындағы IT университетке ақпараттық технологиялар мамандығы бойынша оқуға түсті. Бұл да болса да осы ұжымның және осы үйірме жетекшілерінің тікелей жетістігі жұмысының нәтижесі деп, жемісі деп білеміз. Яғни бала бойында қабілетінің ашуда осы бір алғашқы қадамы осы сіздердің мектеппен байланысты болды дейсіз ғой. Кәсіби бағдар алады, және де осы жетістігі жақсы балалармен де мұғалімдер санаспай ешқашанда сағаты мен уақытымен қосымша білім беруден де ешқашан шаршаған емес. Балалардың да ынтасы жақсы болып келеді, өйткені олар өзі таңда, өзі сүйіп, өзі соның ішіне толыққанды, сол мамандыққа кіргеннен кейін, бейімделгеннен кейін толыққанды оны оқушында қайтару қиын болады, мұғалімде де қайтару қиын болады, өйткені олар өзара былай қалай айтсам екен, сәйкестікте табады, өзара бір гармонияда болады. Сондықтан тағы да қосымша мектепте алған біліміне қосымша тағы да білім берудің арқасында осындай нәтижеге жетіп жатырмыз. Үйірмелер ақылы ма? Бізде орталықтағы үш үйірме ғана ақылы. Ол би үйірмесі, ағылшын тілі және мектеп алды даярлық топтар. Ал қалған үйірмелердің барлығы да ақысыз түрде жұмыс жасап келеді неше жылдан бері. Неге бұл үш үйірме ақылы? Үш үйірме. Мұғалім жетіспейді ме? Әлде бұлар сұранысқа өте ие ма? Сұранысқа өте ие. Ана сағат, бізде сағат барысы бөлінген сағат, ол неше жылдан бері осы оқушылар сарай берілгеннен бастап, сол сағат әлі көбейген жоқ. Биыл енді осы әкімшілік тарапынан басшымызда осы сағат сұрау мәселесіне де жұмыс жасап жатыр. Сондықтан мұғалім осы жаңағы өзіңіз айтқандай үйірмелер осы сұранысқа қатты ие болып тұрған үйірмелерге мамандарды тарту үшін де сағаттан тыс сол үйірмеге түскен қаржыдан мұғалімдерге жаңағы жалақысы жүреді. Және де оқушыларымыздың жаңағы байқауларға баруға, бишілеріміздің костюмдері, аяқ киімдері, беті әрілеу, атрибутикамыз, солардың бәріне жетіспей жатқан жағынан осы ақылы негіздегі үйірмелерден орталықта осындай жұмыстар жасалады.
Бұл енді ақылы төлегені үшін, бұлай ата-аналар еш реніш білдірмейді ғой, иә? Ешқандай реніш білдірмейді. Бізде мектеп алды дайырақ тобы уже неше жылдан бері бағасы оның өскенде жоқ, сол 15 мың теңгемен келе жатыр. Қазір қалада көптеген ақылы осындай мектеп алды дайырлық орталықтары ашылып жатыр. Ола 25 мың, 30 мың. А сіздерде қанша? Бізде 15 мың теңге. Ол өзгерген жоқ. Би мен ағылшын 5 мың теңге. Бұл тариф бекітілген? Тариф бекітілген, ол өзгерілген жоқ. Ағылшын мен би ол 5-6 мың теңге. Ал басқа жерлермен салыстырдық 10 мың теңге, 9, 12 мың, 13 мыңға шейін кетіп қалған. Билерде жаңа ағылшында сөйтіп кеткен. Ал бізде қол жетімді. Өйткені келген ата-ананың барлығында қалтасы көтере бермейді, сондықтан осындай жаңағы баға ғана өспей осылай қалып тұр. Енді мынау үйірмеге тіркелу бар да, және оған жүйелі түрде қатысу бар. Дұрыс айтасыз. Иә, балалардың осы бір жүйелі түрде қатысып, осы жаңағы уақытты енді тиімді өткізуіне қаншалықты сіздер бір қадағалауда ұстап отырасыздар? Бақылауда. Өте орынды сұрақ қойдыңыз. Биыл бүгіннен бастап 15 тамыздан 5 қыркүйек аралығында біздің орталықта жаңағы үрдіс болып кетті ғой, онлайн, офлайн, дәстүрлі, дәстүрлі емес деген. Сол биыл тіркеудің барлығында біздің өзіміздің әлеуметтік желімізге афиша жарнама берілді. Бүгіннен бастап ата-ана легі азаннан бастап көп болды. Ата-аналар балалармен осы кезде келіп жатыр. 5 бөлімде өзінің мамандарымен толыққанды біздің оқушылар сарайында бірінші қабатта ашық есік күнін ұйымдастырып, барлық ата-анамен толыққанды ақпарат беріліп, тіркелу қазір жүріп жатыр. Ал қаншалықты тіркелген бала қаншалықты үйірмеге қатысады, әрі қарай сол үйірмені алып кетеді, жаңа жоғарыда айтып өттік. Балаларының бейіміне, жаңа ата-аналармен де осылай қазір жұмыс жасалып жатыр. Биыл осы 2 жыл пандемия болды, пандемиядан кейін де көп түсініспеушілік болып кетті. Қазіргі таңда енді бізде жас ата-аналар өте көп. Көп балалы жас ата-аналар да көп. Жаңа сіз ақылы негізді сұрадыңыз. Осы ақылы негізге келген кезде көп балалы ата-ана статусы, жаңа қамқоршысынан айырып қалған, я болмаса патронаттық тәрбиедегі балалар, олардың барлығы да қаралып, баға қатып қалған баға емес. Осы статус бойынша ата-аналар құжатын тапсырғанға байланысты ол бағалар тағы да төмендейді. Ата-ананың төлеу мүмкіндігіне белгілі категорияға қалай ол тағы да нетеді. Осы ата-аналарға осында айтып өтуді, иә, құлаққа асқып жөн көріп отырмыз. Және де қазір осы 15 тамыздан 5-ші қыркүйек аралығында барлық мағлұматты, толық қанды баланың қабілеті, бойында қандай өзінің дара қасиеті бар, сол бойынша да жетекшілердің барлығы төменде отырып жұмыс жасап жатыр ата-аналармен. Биылғы балаларды қабылдау сапасы нәтиже береді деп ойлаймыз осыған байланысты. Яғни емтихан болады ғой, иә, бұл кісілерде бір шағын, жалпы бірімен тілдесу, иә? Міндет түрде баламен тілдесу болады, иә, айқында болады, және де дұрыс айттыңыз, емтихан да болады. Емтихан болады домбыра үйірмесіне, дәстүрлі ән, жыр, терме, би осыларға ғана. Өйткені баланың қабілетін білуіміз керек, және де сахнаға баланы бейімдеген кезде, сахнаға баланы шығарған кезде, егер де баланың бойында табиғи, я болмаса жүрекелі педагогтың бойына дарытқан жаңа ырғақ деп айтамыз, ритм деп айтамыз, музыкалық қабілетін дамытамыз біз. Егер де музыкалық қабілеті болмаса, ритмі жолға қойылмаса, ол ертең сахнаға шыққан кезде ол бала дара болып бөлектеніп тұрады. Сол кезде сахнаға шыққан кезде ансамбль, үйлесімдік деген болмайды да. Сондықтан көп ата-ана да реніш білдіреді. Сіздер мен баламды сахнаға шығармадыңыз, мен балам сахнаға шығу керек деп. Сахнаға шығады, ансамбльде толыққанды ырғаққа, музыкалық қабілетке жүре білетін, бірде үйлесімде жұмыс жасай алатын балдар шығады. Ал алаңсыз балдар шықпайды деп біз оны айта алмаймыз. Балдардың бәрі шығады, ол өте енді назарда болады. Назарда болады, және де ол жұмыс көп жасалады. Сабақтан да тыс балалар демалыс күндері тағы да шақырылып, толыққанды тағы да жұмыс жасалады сол балалар. Осы жазғы мезгілде енді осы үйірме өз жұмыстарын тоқтатқан жоқ па? Бізде үйірме өз жұмысын тоқтатқан жоқ. Бізде осы 5 жыл көлемінде жазғы таймс шығармашылық танымдық мектеп жұмыс жасап келеді. Оған да біз балдарды қабылдаймыз. Балдарды қабылдаған кезде оның ішінде бала неше жылдан бері азаннан кешке шейін жүрді. Осы пандемиядан кейін былтыр осы жазда түске шейін ғана баламен жұмыс істедік, өйткені биыл қатты ыстық болды. Соған байланысты
Биыл жазғы таймыз осы шармашыл танымдығы мектебіміз түске дейін ғана жұмыс жасады. 100-дің үстінде бала қамтыдық. Толыққанды маусым айы жұмыс істедік. Шілдей қатты ыстық болып кеткенеден мұғалімдер де демалу керек. Уже тамыз айында жұмысқа түсу балалар қабылдау өзіміздің ережеміз бойынша жұмысымыз болғанына байланысты. Бір ай үш поток жұмыс жасалды. 100-дің үстінде бала келді. Және де мектепке дайындау бойынша бізде сұраныс өте жоғары. Осыған байланысты мектеп алды даярлық топтары мектепке толыққанды 100% баланы дайындап береміз. Балалар, бізден шыққан балалар мектепке барған кезде мектеп тарапынан бастауыш сынып мұғалімдерінен барлығы да айтады. Оқушылар сарайынан келген балаларымыз біздің лидер болады дейді. Даже екінші мұғалім болады деп айтады бізге. Өйткені әріпті білмей, сандарды білмей келген балаларға біз оқушылар сарайынан мектеп алды даярлық тобынан дәріс алған балаларды отырғызып, әріп үйренуге, бірге оқуға өте жақсы мүмкіншілік. Әрғарай шығармашылық тұрғысынан баланы жоғары деңгейде дайындау, алға қарай ілгері жүргізу мақсатында да өте оқушылар сарайына келіп атқан балаларымыз. Енді осы сөзімізден кейін телекөрермендеріміз бізде жалпы қызығушылық танытып, балалар, жас ата-аналар осы мектеп алды даярлық тобына бергісі келетіндер көбейетіні белгілі. Ал бірақ саны шектеулі шығар? Саны шектеулі. Біз қалай үлгеру керек енді? Қалай оған дұрыс айтасыз. Осы бойынша да біз көп жұмыс жасап жатырмыз. Бүгін енді оқушылар сарайының жұмысы өзекті мәселеден нағыз өзекті болып тұр. Мектеп алды даярлық топтары бізде 25 жылға таяп қалдық жұмыс жасап келатқанымызға, биыл 14 топ ашылып тұр. Өйткені сұраныс өте жоғары. Қосымша 14 қосымша жалпы бәрін алғанда былтыр мысалы 9-ақ топ жасасақ, биыл 5 топ қосылып тұрмыз. Сонымен 15 топ болып тұрмыз. Негізгі сабақтар жүреді: сауат ашу, математика, тіл дамыту, қоршаған айналамен танысу, сурет, еңбек, бәрі болады да қосымша вариативтік пәндер жүреді. Енді биыл білесіздер, білім және ғылым министрлігінен бастауыш сыныптарында орыс тілі мен ағылшын тілдері алынып, орыс тілі 2-ші сыныптан, ағылшын тілі 3-ші сыныптан болды да, біз мектеп алды даярлық топтан ол пәндер алынып, қазір вариативтік пәндерді ойын арқылы балалардың сөйлеу дағдысын қалыптастыру, орыс сыныптарында, қазақ сыныптарында деп біз ол тілдерді басқаша алып өзіміз дамыттық. Өйткені әр топтан бала тек қана өзінің сауатын ғана ашып қана шықпау керек, оның жан жақты біз дамытамыз. Осы вариативті пәндердің ішінде музыка бар, хореография бар, логика бар, құммен анимация, құммен сурет салу бар. Осындай көптеген үйірмелеріміз бар. Сол қосымша, сол мектеп алды даярлық топтан негізгі пәндерге қосымша ол жүреді. Яғни бірінші сыныпқа барған кезде біздің балдар толыққанды жан жақты IT бағытынан да, басқа бағытынан да кішкентай болса да мағлұмат алып, және де мына логика сабағында кіргіземіз сол мәселе бойынша. Өйткені балалар 11-ші класта ұбт-ға барғанда, 9-ші сыныптар бар, жай мектепте сол ұбт-ға қорықпау үшін ана логикалық қабілетін ұштастыру, дамыту мақсатында біз 5 жастан бастап осы логика сабағын енгіздік. Жақсы нәтиже беріп келе жатыр. Биыл жалпы қанша баланы қабылдаймыз деп отырсыздар? Биыл енді қазір бала осы 14 топқа толыққанды толып тұр уже. Нақты толып тұр, жетекшілері бекітілді, бұйрық бойынша жетекшілері бекітіліп, осы 19-шы, 20-шы тамыз күні азаннан кешке дейін, ертең ол да әлеуметтік желіге жарнаманы шығармай-ақ, өзіміздің ата-аналарымен жетекшілеріміз толыққанды жұмыс жасап жатыр. Осы екі күні балалармен біз тек сөйлесеміз. Балалардың тағы да қандай нелер бар, қырлары бар, балалар тағы да қандай жаңағы пәндерге бейім екенін білу үшін жетекшісі 1-ші қыркүйекке шейін баламен танысу мақсатында осы екі күні, ашық есік күні болып, мектеп алды даярлық топтарында жетекшілер ата-аналармен балалармен толыққанды жұмыс жасап, 1-ші қыркүйекке дейін бүкіл құжаттамамызды, бүкіл қағаздарымыздың бәрін аяқтап болып, 1-ші қыркүйекте бізде уже сабақ басталып кетеді толыққанды. Ал резервке ұстайтын балдар бар ма? Резервке балдар ұстап отырмыз. Біз енді қазір жетекшілер ата-аналармен жұмыс жасап жатыр ғой. Мектепке бере беретін болдық, мектепке барамыз кетті, басқа қалаға көшіп бара жатырмыз. Әжеміз, атамыз рұқсат етпейді деген балалар, олар резервте тұрған балалар сол топтарға енгізіледі міндетті түрде. Негізінен енді осы сынып, жаңа айтып отырсыз ғой, қатары көбейіп жатыр деп. Сынып кабинеттері, мынау аспаптар, құрал жабдықтар қажетті осы топтардың жұмысына. Жеткілікті ма? Мына биыл жалпы өткенде аймақ басшысы бір сөзінде айтты, оқушылар сарайы бой көтереді.
осы алдағы жылы деген бір жақсы жаңалықпен бөлісіп қалды. Ол осы оқушылар сарайын сіздерге қатысы бар ма? Осы оқушылар сарайын сіздерге. Сіздердің ұсыныстарыңызбен болайын деп отыр ма? Неше жылдан бері енді айтылып келе жатыр, аймақ басшысы да, қала басшылығы да жаңағы біледі. Бір осы жерде тағы да айта кету керек. Әрбір аймақ басшысы өзгерген кезде, қала басшысы өзгерген кезде міндетті түрде біздің оқушылар сарайына келіп, біздің оқушылар сарайының жұмысымен толыққан танысады. Ол да біз үшін үлкен мәртебе деп есептейміз. Өйткені әрбір аймақ басшысы бүкіл қала облыстағы осындай ғимараттармен, орталықтармен таныса беруге жұмыстарын тығыздығына байланысты кейде таныса алмай жататын шығар, мүмкін ол жағын енді біз біле қоймадық. Дегенмен де именно осы оқушылар сарайына ат басын бұрып, біздің жұмысымызбен толыққанды танысып, бүкіл жаңағы өздерінің бөлім басшыларын ерте келіп, біздің өзекті мәселелерімізге ден қоятынына біз өте қуаныштымыз. Және де біздің әншілер болсын, домбырашылар болсын, бишілер болсын, басқа да мамандарымыз болсын, аймақ басшысы да, қала басшысы да тікелей бізбен жұмыс жасайды. Қалалық білім бөлімі, облыстық білім басқармасы, біз енді былай, біз анаяққа бара алмаймыз, мынаяққа кіре алмаймыз деп айта алмаймыз. Қаяқ болса да біз әрбір мекемеге толыққанды кіріп, барлық мекемелермен және де біз мекеме аралық байланыспен де жұмыс жасаймыз. Қандай мәселен? Бір тәжірибе алмасу, тәжірибе алмасу, иә, міндетті түрде республика бойынша да республикалық қосымша білім беру әдістемелік орталығы білім және ғылым министрлігі жанынан бар. Осы орталыққа да орталықта жыл бойына өздерінің жоспарларына сәйкес республикалық қосымша білім беру педагогтарына алған оқыту курстар болады. Онлайн форматта да, офлайн форматта да біз сол оқыту курстарының модераторы дәріс оқушыларымыз. Мен өзім дәріс оқимын, Бағдагүл Нақышева деген қазақ тілі үйірмесінің жетекшісі бар, сол кісі оқиды. Сариев Раушанбек деген ағайымыз бар, ол кісі де IT бағыты бойынша, Қадырбеков, Бағдат, Серікбаев, Мақсат, Қалыбай, Сәуле, Мерет Наушайна басшымызда көп деген педагогтарымыз осы республикада, облыстық қала бойынша да дәрістер, семинарлар, конференциялар, дөңгелек үстелдер барлығында, мына онлайн форматтағы дәрістердің барлығында біз ұйымдастырушымыз, дәріс оқытушымыз және де практикалық түрде де оқыту, мына қаладағы информатика пәні мұғалімдеріне де оқыту семинарларын бір күндік жүргізіп, сол кісілермен де өзекті мәселелерін тыңдай отырып, олардың да жаңағы практикалық түрде робототехника негізден игеру мақсатында да осыны оқыту семинарларын біз міндетті түрде қоямыз. Өйткені біздің атауымыз оқушылар сарайы, ескі атауымыз, ал негізгі атауымыз оқу әдістемелік орталығы. Яғни қосымша білім беру, кәсіби бағдар беру, мамандыққа бейімдеумен қатар біздер оқу әдістемелік жұмысымызда да ешқашан ұмытқан жоқпыз. Оның ішінде авторлық бағдарламаларымыз бар. Республика, облыс бойынша жаңағы әрбір үйірме жетекшісінің күнтізбелік жоспары болады, өзінің жоспары. Сол жоспарларымызды да осы оқу процесіне енгізумен қатар аймаққа да, республикада біз өзіміздің жаңа авторлы бағдарламызды таратып жұмыс жасап келе жатырмыз. Жақсы екен. Енді мынау бүгінде осы балалар түрлі гаджеттерге әуес қой. Енді бұны бір заманның талабы да сондай шығар. Енді озық технологияға бір табан жақын болса, ол да мақсаттанған дұрыс деп біледі ата-ана. Бірақ енді оны жақсы жағына қарай бағыт беруде ол жаңағы бір технологияны да мынау дұрыс бағытқа бұруда, мынау өздеріңіздің мектепте жаңағы технопарк ашылды, иә, қазір жұмыс жасап жатыр. Бұның да алғашқы нәтижелері жаман емес, иә. Осы тұрғыда айтыңызшы, жалпы балалардың қызығушылығы бүгінде. Дұрыс айтасыз, ата-аналар қазіргі таңда келген кезде балам ұялы телефонмен компьютерде көп отырады. Бас алмай қойды деп. Иә, осыдан бас алу керек деп бірінші мәселемен сөйтіп келеді. Сосын біз толыққанды ақпарат береміз. Енді жаңа дұрыс айттыңыз, ақпарат IT аймақ Орда балалар технопаркі IT аймақ бөлімінде 12 үйірме қазір жұмыс жасайды. Осылармен толыққанды таныстырып кетейін. Ол блок кадр, медиа аймақ, спорттық робототехника, үшді графика үйірмесі, алғашқы техникалық модельдеу және робототехника негіздері, ғылыми техникалық модельдеу, үшді бейнелеу студиясы, үшді макет студиясы, архитектуралық дизайн және мүсін өнері үйірмелері. Енді бұл жерде IT болғандықтан бағдарламалау, жаңағы анимациялар жасау, модельдеу барлығы да компьютермен
моноблокпен және де сол ұялы телефон гаджеттермен жұмыс жасалады. Бірақ жұмыс жасалғанда да педагогтар ең алғашқы 10 күндік сабағымызда бізде қауіпсіздік ережелерімен міндетті түрде жұмыс жасаймыз. Ол біздің бірінші құжатымыз. Сондықтан балаларға мүмкіншілігі келгенше осы гаджеттерден аулақ болуға қанша уақыт қана отыру керек. Ертең мынау белдің, иықтың, көздің, мынау өзінің тік өзінің жүру әдемі жүрісі де ойлау қабілеті, мынау жаңағы есте сақтау қабілеті де көп отырғаннан төмендейді деген мақсатта осы мұғалімдердің өздері, педагогтар осында жұмыс жасайды. Енді осы үйірмелердің барлығы жаңағы бағдарламалардың барлығы осы гаджеттерге байланысты болғандықтан балалардың талпынысы да, балалардың жаңағы қабілеті де жаман емес. Кішкентай келген балалардың өзі де гаджеттердің құлағында жақсы ойнап тұрады. Біздің білмейтімізді, олай емес апай, өтіп нетпеңіз, былайына жасап жеріңіз деп келу кезде кішкентай бала болса да айтып жатады. Енді бұл заманның да талабы деп ойлаймыз, және де осы телефоннан баланы толыққанды жаңағы енді қатты біз 100% айырып береміз деп айта алмаймыз. Ол үйде ата-анада онымен бірге жұмыс жасау. Негізінде үйірмемен тыс орталықта мәдени шаралар көп ұйымдастырылды. Тақырыптық жоспарымызға сәйкес, жоспар осы таңда қазір жасалып жатыр. Конференция, жаңағы семинарлар оқытудан тыс біздер тағы да ол біздің екінші, бірінші қосымша білім беру өзекті мәселеміз бойынша, екінші өзекті мәселеміз ол балаға тәрбие беру. Тәрбиесіз білім беру ол қастың жауы деп айтып жатады. Сондықтан мәдени шара арқылы балалардың қабілетін тағы да біз аша білеміз және ұштастырып, балалар керемет өзінің басқа қырларын көрсетіп жатады. Енді осы тақырыптық мәдени шараларымызды ұйымдастыру ол тағы да жолға қойылды. Және де биыл тағы да көптеген жаңалықтар болады. Сол балалар жылындағы бір тың жаңалық бар ма? Жалпы біздің енді осы облыстық біздің Қызылорда телеарнасында қазір бала орда, сіздердің қызметкерлеріңіздің атсалысуымен бірлескен жоба жүзеге асырылып, қазір біраз көрермендердің көзайымына айналған бағдарламаның бірі. Жалпы алда қандай енді осы бір тың жобаларыңыз бар, сонымен әңгімеміз түйіндесек. Дұрыс айтасыз, бала орда ол біздің бірінші туындымыз, сіздермен өзара жұмыс жасап келе жатқан, және де республика бойынша да осы бала орда жақсы насихатталды, және де қалай айтсам екен сіздерге, телевидение мамандарымен бірдей келе жатсыздар дейді да. Бұл оқушылар, қосымша білім беру педагогтар деп айтуға да келмейді деп бізді айтып жатады. Ол да енді сіздермен біздердің өзара нәтижелі жұмысымыздың жемісі деп білеміз. Және де биыл осы бала ордаға жаңалық енгізейін деп тұрмыз. Оны да қазір осы эфирде айтпай, бірінші бағдарламамыз эфирге шыққан кезде бүкіл көрерменге шамалы болса да бір қызық күтіп отыратындай, бір қызықты бір ақпарат алатындай бір құпия болып қала берсе дейміз. Бала орданың мазмұны да, бала орданың жаңағы бөлімдерінен де жаңалық енгіземіз деп жоспарлап отырмыз. Көрермендерге тартуымыз бар дейсіз ғой алдағы уақытта. Рахмет сізге көптен көп, мына бүгін келіп бізбен біраз осы орталықтың жұмысымен таныс болдық. Жалпы мынау талант, баланың бойынан бір таланттың ұшқынын байқап, соны бір дамытуда, бір дарландыру үшін, оны дамыту үшін жасап жатқан еңбектеріңіз жемісті болсын, жеңісті болсын. Қадірменді көрермен, өздеріңізбен ертең тікелей эфирде дәл осы уақытта жүздесетін боламыз. Амандықта болайық.